Қайырлы күн барша көрермендер, менің каналыма хош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге небары 2 ағзаттан тұратын ең оңай салатты дайындайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ұнаса, лайк, комментарий қалдырып отырыңыздар. Алдымен сәбізіміз бен қиярымызды жуып тазалап дайындап аламыз. Сәбізімізді үккіштен өткіземіз. Орташа көлемдегі қиярымыздың екі жақ басын кесіп алып тастаймыз да 3 бөлікке бөліп, ірілеу етіп тураймыз. Видеода көріп отырғандарыңыздай. Ірі ұзынша етіп турап аламыз. Сәбізіміздің үстіне саламыз. Сәбізге арналған чим-чим приправасын қосып, жақсылап араластырамыз. Бар болғаны осы, салатымыз дайын. Салқын жерге 15-20 минут қойып, тарелкаға салып ұсына берсеңіздер болады. Дәмі өте ерекше әрі жылдам дайын болатын салат міндетті түрде жасап көріңіздер. Ұнаса, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдыда әлі де неше түрлі тағамдардың рецептерін салатын боламын. Сіздермен бірге болған меруерт ас болсын.